Қызылорда қаласына іс-сапармен келген атақты мобилограф Қыран Талапбек жергілікті сауналардың біріне қару-жарақпен кіріп келген. Оқиға орнына дереу жеткен милиция қызметкерлері заң бұзушыларды дереу ұстап, қарусыздандырды. Оқиға орнынан тілшіміз. Короче, Қыран келген Алматыдан. Сөйтіп мен күтіп жүргенмін оны. Сонымен тұрды да Қыран айтты, рыбалкаға барайық, біраз болды рыбалкаға бармағалы, барғым келіп жүр деді. Сонымен Бажухаға звондадым да, Қыран рыбалкаға бар, рыбалкаға шығайық деп едім. Тұрды да аңға барайық деді. Сөйтіп аңға болса аңға барайық деп киімдерімізді жинап, мылтығымызды алып келгенбіз ғой. Жаңа ана қонаққа шақырған кісі бізге не местоположение жіберген ғой. Біз сол жерге келдік та. Сөйтіп біз негізі аңға келгенбіз. Сөйтіп бір әрпін шатастырып алыппыз ғой, дұрыс түсінбей қалыппыз ғой. Біздің шатасып келгеніміз болмаса, негізі өйтіп бір общественный местоға өйтіп қарумен келетін ойымыз жоқ, тем более саунаға. Мен еще сапармен жүргенмін мына жерде. Халық біледі ғой, ондай сауна мауна деп жоламаймыз. Қыранәлі Мылтықбаев, Сакалина Беспределова, ПТК арнасы.